ақш газа секторына көмекке қосымша 135 миллион доллар бөлет. бұл туралы қатарға сапар кезінде Ақштың мемлекетті мемлекеттік хатшысы энтони блинкен жария етті ша, Америка америкалықтар кейінгі бір жыл ішінде өңірге 1 миллиард 200 миллион долларға гуманитарлық көмек көрсетіп отыр қазір газадағы ақуал күрделі төрт тұрғының үшеуі кедейлікте өмір сүреті 133 мың адам аштық алдында тұр ол азай халықаралық ұйымдар израиль әскері тарапынан гуманитарлық көмектің жеткізуіне қатысты шектеулер барын айтады to funding қаржы бөлу жеткіліксіз гуманитарлық көмек газа секторының шекарасына әкелінді бірақ ары қарай мұқтаж жандарға жете ме жоқ па бұл жағын жіті қадағалау керек біз израиль тарабына осыны тапсырдық газа секторындағы гуманитарлық дағдарысты шешу бойынша іс әрекеттерімізді жалғастыра беруіміз қажет күн сайын қаншама адам қиындыққа тап болуда арасында балалар мен әйелдер көп қыс жақындаған сайын олардың жағдайы тіптен ушығып барады